АКШ президенті Джо Байден елінің қаржы жүйесінің қауіпсіз екеніне қанша сендірсе де, дүние жүзі банктерінің акциялары құнсызданып жатыр. Нью-Йорк биржасындағы құлдыраудан кейін бүгін Азия мен Еуропада да осындай жағдай байқалып, қаржы ұйымдары жүздеге миллиард доллардан айырылды. Соңғы мәліметке қарағанда Германияның Коммерцбанкінің, Испанияның Сантандерінің, Жапонияның Митсубиши мен Топиксінің индекстері бірден 5-10 пайызға төмендеді. Өйткен оларға да инвесторлардың сенімі сетіне отыр. Бұл тұрақсыздық Американың Silicon Valley және Signature банктері күйрегеннен кейін басталды. Карнель университетінің профессорлары Сәуле Омарованың ойынша мұндай шара байбаламға жол бермеу үшін қажет болып отыр. Иә, бір жағынан түсінуге болады. Реттеуші орган банктерді бақылауға ала отырып, жаппай байбаламға жол бермеуді көздеді. Мұндай жағдайда жанталасты тоқтатудың бір ғана жолы осы. Үкімет біз осындамыз, банк жүйесі мен қаржы нарқы ақшасыз қалмайды деп айтуға тиіс қой.